Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі сабаққа қажетті құрал жабдықтарымыз дайын болса, сабағымызды бастайық. Сабағымызды бастамас бұрын, біз өткен тақырыбымызға қысқаша шолу жасап өтейік барлығымыз. Бұл жерде біз өткен сабағымызда ағаш материалы, жалпы оның ағаштың негізгі бөлшектері, оның құрылысы және де оның кемшіліктері туралы өткен болатынбыз. Енді, жалпы ағаш дегеніміз не, оны біз қайдан аламыз, қайда пайдаланады, сол жайлы айтып отырмызшы, кім айтады? Ағаш дегеніміз? Ағаш дегеніміз ол табиғатта өсетін. Ағашты табиғаттан аламыз, е? Табиғат. Оны біз қайда пайдаланамыз, қандай салаларда пайдаланамыз? Біз оны жиһаз өндірісінде пайдаланамыз, мебель жасағанда, сондай кезде. Соны өңдеп, сол ағашты пайдаланамыз. Өңдеп, одан мебель жасау. Өте жақсы. Ал енді ағаштың негізгі кемшіліктері не деп ойлайсыздар? Кім қосады болса қосымша? Бұл кемшіліктер бізде ағашты өңдеген кезде, осы ағаш өнеркәсібінде, осы ағаштан жиһаз жасау кезінде, басқа да ағаш арқылы бұйымдар жасаған кезде бізге осы кемшіліктері кедергі келтіреді екен. Сондықтан осыларды бізде ағаштың кемшіліктері деп атаймыз. Жалпы ағаш қанша бөліктен құралады? 4 бөліктен. Өте жақсы, Серік, бол, иә. 4 бөліктен құралады. Қандай-қандай? Тамыр, дін. Тамырдан, діннен. Бұтақтан. Төртіншісі ағаштың жапырақтары, иә, солар бізде төртінші бөлігі болып аталынады. Өте жақсы. Ендеше біз жаңа сабағымызды бастайық. Студенттер, мұқият тыңдаңыздар микрофондарыңызды. Сұрақ болса қосып, сұрақтарыңыз болса микрофондарыңызды қосып қоярсыздар. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы ағаштардың қасиеттері мен қызметтері деп аталынады. Сабақтың мақсаты жалпы осы қолдан жасалынатын табақты ағаш материалдарын қолданылуын, жасалу жолдары туралы жалпы мәлімет беру сіздерге. Жасанды материалдардың түрлері туралы түсінік беру. Жалпы осы бізде табиғи құрылымы мен құрамы сақталған материалдар ол бізде ағаш материал деп аталынады екен. Себебі біз бұл материалдарды табиғаттан аламыз. Осы ағаш материалдары өңделген және де өңделмеген болып екі топқа бөліп біз қарастырады екенбіз. Ол жерде өңделген материалдар бөрінелер, кеспелтектер, дөңбектерді жатқызамыз. Және өңделген материалдарға шпон, жарма материалдары, араланған материалдар и фанераны жатқызамыз. Яғни АТТ, АЖТ дегеніміз, және ДВФ және ДСП материалдары былайша айтқан кезде, яғни ағаш жұмқалы және де ағаш талшықты материалдар деген бізге қысқартылған. Ал ағаштың негізгі құрылымы, ол біз өткенде ағаш 4 бөліктен тұрады дедік, енді ағашты ішінен кескен кезде де ол негізгі 8 құрылымнан тұрады екен. Ол өзектен, сәулелерінен, ядродан, тұзды қыртыстан, қабақты қыртыстан, жұқа қабаттан, камби және жылдық сақиналардан тұрады. Бізде ағаштың кемшіліктері, жаңағы негізгі кемшіліктерін айттық. Негізгі кемшіліктері ағаштың көздері дедік. Осы ағаштың көздері біз ағаш өңдеу кезінде айтарлықтай кедергі келтіретін негізгі кемшіліктердің бірі. Ал одан кейін ол қосымша кемшіліктер, оның бұтақтануы, жарықтануы, құрт түсуі бізде ағаштың қосымша кемшіліктері болып саналынады. Жалпы ағаш ақаулары мемлекеттік стандарт бойынша осындай 5 топқа бөлінеді. Олар көздері, ағаштың талшықтарының бұралуы, ерімделуі, жарықтар, шіріктер, құрт құмырсқаның зақымдануы осы топтар болып саналынады. Ағаштың қасиеттері екі түрге бөлінеді. Жалпы
механикалық қасиеті және табиғи қасиеті деп. Біз білеміз, табиғи қасиет ол түсі, жылтырлығы, текстурасы, ылғалдылығы, яғни бізде ағаштың табиғи қасиеті болса, механикалық қасиеті сырттан еткен әсерге қарсы тұруы бізде механикалық қасиеті болып саналынады. Бізде ағаш материалы аса қатты материалдарға жатпайды. Оның негізгі кемшілігі де осы механикалық қасиетінде, яғни механикалық қасиеті ағаштың төмен. Бұл жаңағы отқа төзімсіз, суға төзімсіз және де әртүрлі сырттан ететін, әсер ететін күшке төзімсіз. Жалпы осы ағаш материалдарын негізгі екі топқа бөліп қарастырамыз. Жасанды ағаш материалдары және табиғи ағаш материалдары. Бірестер табиғаттан алынатын кәдімгі өсіп тұрған материалдар ол ағаш материалдары. Сол қалпында пайдаланамыз. Ал жасанды ағаш материалдарын айтсақ, өңделіп бізге жететін ағаш типтес материалдар. Олар фанерлер, ағаш шұңқал тақталар, ажыты, яғни ағаш талшықты тақталар, атыты, яғни ДВП, ДСП деп айтамыз ғой. Соларды біз жатқызуымызға болады. Яғни ол тығыздығы орташа, ағаш талшықты мақталар, ода МДФ деген. Осылар бізде жасанды ағаш материалдарына жатады. Ал фанер дегеніміз ол теректен, қайыңнан, қарағай ағаштарының шпонынан алынады. Шпон дегеніміз ағаш сүрегінің өте шықа қабаты болып табылады. Яғни бұны желімдейді, преспен қысады, және де жылумен өңдейді. Яғни жасалу технологиясы. Салмағы аз, әмбебап материал болып саналынады, жеңіл біріктіріледі, тез жиналады. Құрылыс өндірісінде, чихазда, өндірісте қолданады. Осы фанерді. Шпонды сүргілеу жақпен сыдыру әдістерімен алады, яғни жаңағы айтып өткеніміз, оны біріншіде тіреу қойлады, содан кейін осы шпонымызға сосын пышақпен сыдыру әдісімен алынады екен. Ағаш шұңқал тақта, яғни ДВП. Ағаш ДВП-ны алу үшін бізде біріншіде ағашты сақтайды екен, үгітіледі. Кәдімгі табиғи табиғаттан алынған ағаш, немесе ағаш қамыстар, ағаш шұңқалары соларды аламыз да үгітеміз. Сонымен жылы ауада кептіреміз. Одан кейін желімен қанықтырады, сосын тегістейді, баспақталады, яғни престейді. Тегістейді, престейді, сонымен бізге дайын күйде ДВП материалы жетеді. Чихаз жасау саласында сіздер қолданасыздар. Олардың маркалары болады екен, яғни P1, P2, P3 деп бөлінеді. Корпустық жұмсақ жиһаз жасау кезінде қолданады. Вагондар, жәшік, құрылыс элементтері ретінде қолданыстағы деген. Ағаш талшықты тақталар NDF. Сақталған ағашқа, яғни отқа, суға төзімді заттар қосу арқылы алады. Жұмсақ түрі құрастырмалы ағаш үйлер, ғимарат едені қабырғасын қаптау кезінде пайдаланады. Яғни қатты түрі ол бетін жылтыратқыш затпен қаптап, жиһаз жасауда қолданады. Бұл иілгіш ұзақ мерзімге жарамды және жеңіл өңделетін материал болып саналады. Технологиялық карта сіздерге берілді. ДВП және ДСП материалдарынан жасалынған бұйымдар, яғни фанерден жасалынған бұйымдар. Осы бойынша сіздер осы технологиялық картаға сүйене отырып, қажет құрал жабдықтарыңызды дайындап, қажетті материалдарыңызбен бұйым жасауларыңызға болады. Және де үй тапсырмасы берілген сұрақтарға жауап берулеріңіз керек. Бұл жерде 5 сұрақ берілген. Ал мына жерде 4 сұрақ берілген. Яғни бұл 4 сұраққа да жауап берулеріңіз керек. Және де QR код арқылы тапсырма берілді. Осы тапсырманы сіздер орындап, яғни күнделікті салып жүрген Платон жүйесіне саласыздар. QGIS арқылы тест тапсырмалары берілді. Ол тест тапсырмаларды бұл сілтеме арқылы кіресіздер, кодты жазасыздар. Содан кейін ішінде 10 сұрақтан тұратын тест тапсырмалары бар. Соны орындауларыңыз керек. Және де бағалау парағы. Бағалау парағын мен сіздерге Платон платформасына жүктеймін. Сол жерден қарап танысып алыңыздар. Ендеше тапсырмаларымызды орындайық. Сұрақтарыңыз бар ма сабақтарымызға қатысты? Апай, сұрақ қойса боламын? Иә, қоямын. Жаңағы QGIS-ке баға қойыламын ба, или просто білімді тексеремін?
Юзисте баға қойлады, міндетті түрде ол сіздер кімнің қанша алғанын мен қазір сіздерге жіберем WhatsApp желісінде, әр кімнің аты жөндерімен тұрады, шетте 10 сұрақ болса, мысалы, сіз серік бұл 5-еуіне жауап берсе, 5-еуіне жауап берді деп тұрады, соған байланысты бағаларыңызды қоям. Тек QGIS-ке ғана байланысты емес, алдындағы сұрақтар бар, QR код бар, соның барлығының қосылған ортақ бағасын сіздерге Платонсқа қоятын боламын.